Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 2020 жылдың 8 сәуірінде жолдаған мақаласында бүкіл әлеммен қатар ұлт саулығы сынға түскен сәтте баршамызды сабырлыққа, байсалдылыққа шақырып, ақ тілеулі сөзін айтты. Әрбір адам өзінің және отбасының өмірі мен денсаулығына зор жанашырлықпен және де ерекше жауапкершілікпен қарау керек. Себебі ұлт денсаулығы мемлекет қауіпсіздігі екенін атап өтті. Тәуелсіздік жылдары дүниеге келген мына бізді, яғни жастарды мемлекетіміздің қуатты күші екенін ескере өтті. Аға ұрпақ біз үшін қолдан келгеннің барлығын жасады. Енді біздің де күш қайрат жұмсайтын кезіміз келген секілді. Ол үшін жамандықтан, жат әдеттен сақтанып, игі істер жасалуға ұмтылайық. Үлкенге ізет, кішіге құрмет көрсетіп, бір-бірімізбен дос болайық. Халқымыз бұл жаман індетті төзімділігі, ерік жігері және де өзіне деген мол сенімнің арқасында жеңіп шығатынына ешқандай күмәніміз жоқ. Өйткені бірлесе білген ел бәрін жеңеді. Біз Тараз қаласы Назарбаев зияткерлік мектебінің түлектері, оқушылары және ұстаздары сіздермен біргеміз. Басталғанда жаңа ғасыр өкілі, гүл жарғанда жастығымның көктемі, біздер үшін арқарашты есігі, елбасының зияткерлік мектебі. Өсе берсін мектебімнің үркені, желбіресін ғылым білім желкені, қанат қаққан өркениет өріне. Біз боламыз еркін елдің еркені. Yes.